Сәлеметсіздер. Қараңыздар, көрермендер, бүгін сіздерге не көрсеткелі отырмын. Не? Мандарин өсіп шықты. Міне дәні, не жапырағы алғашқы. Одан кейін мен мына дәнінен прям астынан осылай алып шықтым. Қараңыздар. Одан кейін міне тоже. Бұлардың тамырлары сіздерге айтқандай осылай терең-терең болады. Бір ғана ашалы. Міне мандарин дәні. Және де ең соңғы дән осылай бұршықтеп тұр. Міне қараңыздар. Қазір қараңыздар, мысалы горшокты қалай таңдау керек. Мысалы мынау терең осылайынан бір куст болса, мына горшогыңызға 1/3 бөлік топырақ салғаннан кейін де тамыры осылайынан болып тұру қажет. Яғни міне бұл өте қатты тереңдеп өсет, бір апта екі аптаның ішінде мандарин, апельсин, лимон косточки шыққандар осылай өсет. Тез алып кетсін десеңіздер, қатты үлкен горшокке отырғыза беріңіздер. Міне барлығын бірдей осылайынан қанша дән сон шағып сіздер өйстіп орналастырып аласыздар. Менде бар жоғы 4 және бүршік атайын деп тұрған, соңында тағы сала салам. Міне 5-ші дән. Осы дәннен жапырақтар қалай алып кететінін алда көреміз. Міне осылайынан біріктіріп тұрғызып тамырынан жапырақтар қылтиып шығып тұрса болды. Бұлар тез росталып кетеді. Ары қарай топырақты толтырып жақсылап дренаж жасайсыздар. Міне қараңыздар, барлығын осылай отырғызып шықсаңыздар болады. Және соңғы мына дәнде тұрған бүршік атып кеткенде дәнін қатты неғымай, міне бүршігін осылай үстіне қаратып, міне өстіп сәл слегка өстіп жаттығыза салсаңыздар болады. Одан да шығып кетеді. Міне қараңыздар, енді бұл кішкене дымқыл топырақ болғаннан кейін брызгит етіп қана қойып суды сеуіп қана суарудың қажеті жоқ. Осылайынан бір 2-3 апта ары кеткенде 3 апта 1 айдай контроль жасасаңыздар рост тағы да алып кетеді. Міне осылай мандариндер өсіп жатыр. Сіздерге тағы бір көрсететін жағдай болып тұр. Міне қараңыздар, шифлера гүлімді сыртқа шығарып және шифлераның қасында мына менде чеснок. Кәдімгідей гүлдеп кеткен, мынандай жапырақтап кеткен чеснокты топыраққа отырғыза саласыздар. Содан ары қарай чеснок жақсы алып кетеді. Қараңыздар, осылайынан мысалы біреуінің дәнін астына осылай шыққаннан кейін қатына глубоко екпедім. Одан кейін қалғандары міне само по себе сложилось. Осылайынан су бүркіп қоясыздар, суармайсыздар, бар болғаны осы. Және де су бүркігеннен кейін кішкене далада таза ауада ұстасаңыздар тез сіңіп жақсы алып кету үшін таза ауада тұрғаны жақсы. Енді осылай құлақтап егер жапырақ шығарып жатса, онда таза ауаға осылайынан шығарып тұрыңыздар. Міне каналыма тіркеліп қоңырау шөбегін басуды ұмытпаңыздар, себебі әлі де осылардың результатымен бөлісіп отырамын. Жаңадан видеоларым шыққан кезде жіберіп алмас үшін, және де видеом ұнаса лайк басып комментарийлер пікірге қалдырып сіздердің мандариндеріңіз қалай өсіп жатқанын бөлісе кетсеңіздер болады.